Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақтың тақырыбы компьютерлік желілер туралы, компьютерлік және телекоммуникациялық заманауи желілер. Сабақтың жоспары: компьютерлік желілер туралы негізгі мәліметтер, компьютерлік желілердің жіктелуі, компьютерлерді желіге біріктірудің себептері, желілердің классификациясы туралы айтылады. Компьютерлік желілер туралы негізгі мәліметтер. Компьютерлік желілер берілген ережелерге сәйкес компьютерлер арасында мәліметтер алмасу жүйесі, немесе басқа сөзбен айтқанда, ресурстарды ортақ пайдалану мақсатында бір-бірімен мәлімет алмасу арналарымен байланысқан компьютерлер тобын айтуымызға болады. Компьютерлік желі дегеніміз ресурстарды тиімді пайдалану мақсатында бір-бірімен байланыстырылған компьютерлер дейді. Жергілікті желі бірнеше компьютерлерді біріктіру үшін қолданылады. Жергілікті желі шектеулі аймақтағы компьютерлерді біріктіреді. Яғни айтқанда, бір бөлмеде, бір мекемеде, зауытта немесе бекетте. Жергілікті желі құрудағы себеп өндірістік процестерді автоматтандыру, әртүрлі құжаттарды жедел өңдеу. Жергілікті желіге қосылған әрбір компьютер арнайы тақшамен желілік адаптермен жабдықталуы керек. Компьютерлер бір-бірімен кабельдер арқылы байланысатыны сөзсіз. Бүгінде әлемде 130 миллионнан астам аса компьютерлер бар. Олардың 80%-ден артығы әртүрлі ақпараттық есептеулер желілеріне біріктірілген. Мәліметтерді тасымалдаудың компьютерлік желілері болашақта коммуникацияның негізгі құралы болады. Желілерде ақпаратты тасымалдау жылдамдығы жоғары, жұмыс орнында отырып хабарлама алу, хабарлама жөнелту, жер шарының кез келген нүктесінен керекті ақпаратты жылдам алу мүмкіндігі, әртүрлі компьютерлер арасында және әртүрлі программалар арасында мәліметтер алмасу, тағы басқа сол сияқты әрекеттер орындала береді. Компьютерлерді желіге біріктірудің себептері. Бірінші, бірнеше электронды есептегіш машиналарға бір ортақ дискіге жазылған мәліметтерді бірігіп пайдалану. Бір принтерге, плоттерге нәтиже шығару, ортақ сканерді қолданып, информация көшірмелерін кезектен алып отыру. Бұлар әр түрлі тұтынушының сол құрылғыға жіберетін шығындарын азайтады. Екіншіден, қолданбалы программаларында ортақ дискіге жазылған бір ғана желілік көшірмесін қолдануға болады. Үшінші, әр түрлі қолданбалы желілер арасында ортақ байланыс құралдарын пайдалануға жол ашады. Мәліметтерді жекелеп кезектесіп өңдеу үшін ұйымдастырудың маңызы артады. Информацияны бөлмей, бір орында сақтап отыру, оны тұтас көшіріп алу, немесе сол толық қалпында ұстау мүмкіндіктерін жеңілдетеді. Компьютерлерді желіге біріктірудің негізгі мақсаты: әрбір тұтынушыға желідегі барлық компьютерлердің меншікті құрылғыларын пайдалануға потенциалдық мүмкіндік беру. Сол себепті барлық құрылғылардың электр және механикалық параметрлері бір-біріне сәйкес келуі керек. Оның үстіне информациялық жабдықтамаларында кодталу жүйесі мен бейнелену форматтары бір-біріне ұқсас әрі үйлесімді болуы тиіс. Жалпы желіге қойылатын қандай талаптар бар? Жұмыс өнімділігінің жоғары болуы, қауіпсіз және сенімді жұмыс атқаруы, кеңейтілетін мүмкіндігі болуы, жеңіл әрі көрнекі түрде басқарылуы,
құрылғылар мен сигналдардың өзара сәйкестігі болуы тиіс. Компьютерлік желілердің жіктелу классификациясы. Желілер мынандай қасиеттеріне қарай жіктеледі. Географиялық қамту аймағына қарай, өндірістік бөлімдер бөліміне, яғни масштабына байланысты, топологияларына байланысты, бір-бірімен байланысу схемасына немесе құрылымына қарай, басқаруына байланысты бөлінеді. Мына суретте сіздер желілердің негізгі классификациясын көрулеріңізге болады. Географиялық қамту аймағына қарай желілер мынандай топтарға бөлінеді. Жергілікті желі, ауқымдық, ғаламдық, аймақтық, интернет желілер. Жергілікті бір мекеннің ғимараты көлеміндегі немесе жақын тұрған ғимараттарда орналасқан компьютерлер жабық желісі. Мұндай желіге 10-20 шамасындағы компьютерлер біріктіріледі. Ара қашықтықтары 10 километрге дейін. Ауқымды ғаламдық желі. Бұл сіз айтып тұрғандай, бүкіл әлемді желі деп атауға болады. Бірнеше мемлекетті, континенттерді, немесе бүкіл әлемді қамтитын ашық желі түрі болады. Аймақтық желі, яғни регионалды желі дейміз. Бір қала, аудан, мемлекет ішінде біртектес мекемелер компьютерлерін біріктіреді. Бұлар бір компанияға, фирмаға немесе министрлікке кіретін жабық желілер. Мысалы, қорғаныс министрлігінің мұнай компанияларының ішкі желісі болып табылады. Бір қала мен ауданда немесе бір мемлекетте орналасқан мекемелердің компьютерлерін өзара біріктіру үшін аймақтық желілер құрылды. Көптеген ірі мекемелерде өз желісінде орналасқан ақпаратты бүгінде адамдардың қол соғуынан сақтау үшін осы мекемеге тиесілі өз желісін, яғни корпоративті желіні құрды. Үлкен қашықтықта және пайдаланушыларды молынан қамтитын есептеу желілері телекоммуникациялық желілер. Ауқымды желі. Бұл бір-бірінен үлкен қашықтықта орналасқан көптеген жеке компьютерлердің және ауқымды желілердің бірігуі. Мына сіздер суреттен көріп отырғандарыңыздай ауқымды желінің негізгі құрылысын көріп отырсыздар. Жергілікті желі. Бірнеше компьютерлерді біріктіру үшін қолданылады. Жергілікті желі шектеулі аймақтағы компьютерлерді біріктіреді. Жергілікті желі құрудағы себеп өндірістік процестерді автоматтандыру, әртүрлі құжаттарды жедел өңдеу немесе жіберу. Жергілікті желіге қосылған әрбір компьютер арнайы тақшамен желілік адаптер жабдықталуы керек. Компьютерлер бір-бірімен кабельдермен байланысатыны сөзсіз. Желілік адаптер компьютерлердің байланысы желісімен сәйкестендірілуін қамтамасыз ететін құрылғы болып табылады. Кең таралған адаптерлер бұл интернет, Ethernet, топ-интернет, ARPANET. Яғни айтқанда бізде жер бетінде желімен байланысқан мекемелер үшін осындай негізгі технологияларды пайдаланамыз екен. Оны алдағы уақытта айтып өтеміз. Жергілікті желінің түрлері. Бұлар да жергілікті желінің екі түрге бөлінеді. Бір орталықтан басқарылатын желіні клиент сервер желісі деп атаймыз. Жалпы екі сөзден құрастырылып тұр: клиент және сервер. А клиент дегеніміз өзіне қызмет көрсетуді сұрайтын объекті, компьютер немесе программа. Ал сервер басқаға қызмет көрсететін объект. Екінші желінің түрі бір деңгейлі компьютерлер желісі. Көбінесе кейбір кітаптарда бір ранкл деп жазылады. Мұндай желіні басқаруда
барлық компьютерлер тең құқықты болып саналады. Жалпы жерінің таралуы бойынша, территориалды таралуы бойынша жерлер мынандай топтарға бөлінеді. Персоналды желі, жергілікті желі, кампустық желі, бір немесе бірнеше қала мекемелер ішіндегі қалалық желілер, глобалды желі, корпоративті желі. Жаңа жоғарыда да айтып өттік, бұлардың негізгі қысқартылып жазуындағы түрлері бұл үлкен әріптермен жазылып тұрған бастапқы әріптерінің мағынасын білдіреді. Осыменен біздің лекциямыз бітті. Төменгі жағында сіздер үшін бақылау сұрақтары келтірілген. Компьютерлік желілер туралы негізгі мәліметтерді қалай түсінесіздер? Топтар, жалпы біздер компьютерлік желіні кез келген байланыстырған уақытта тораптар деген сөзді көбінесе айтамыз. Сол тораптар туралы не білесіз және олардың қандай түрлері бар? Локальды тораптар дегеніміз не? Глобальды тораптар дегеніміз не? Мысал келтіріңіздер. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.